Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздерге бір жасағаннан шығатын әдемі капкейктің жасалу жолын көрсететін боламын. Ыдысымызға ерітілген сары майды құямыз және үстінен қантты салып жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған массаға жұмыртқамызды салып араластырамыз. Үстінен сүт құямыз және тағы да араластырамыз. Массамыздың үстіне ұнды илектен өткізіп саламыз. Ұнды илектен өткізуіміз бұл өте маңызды. Біздің капкейкіміздің көтерілуі және арасы тығыз болып қалмау осы ұнның илектен өткізілуіне байланысты. Ұнның үстінен разрыхитель саламыз және разрыхитель ұнның үстіне салсаңыздар, тестамыздың ішінде әдемі етіп көтеріледі. Бізде осындай кішкене сұйықтау келген бір қалыпты масса пайда болады. Және капкейктің осындай дайын ыдыстары кез келген дүкендерден таба аласыздар. Массамызды ыдысқа 2-2,5 қасықтан салсаңыздар болады, өйткені бұл көтеріледі. Қатты көп құйсаңыздар көтеріліп сыртына ағып кетуі мүмкін. Алдын ала қызып тұрған печкамызда 180 градуста 20-25 минут аралығында пісіріп аламыз. Кремін дайындаймыз. Ыдысымызға 250 грамм сливки, 250 грамм творожный сыр және 80 грамм қантты салып, барлығын миксердің ең қатты скоростымен араластырамыз. Және сливки мен творожный сырымыздың салқын күйде болуы бұл өте маңызды. Дайын болған капкейктерімізді суытып аламыз. Кремді капкейктің ортасынан бастап шетіне қарай айландыра отырып жағып алып шығамыз. Өз қалауларыңыз бойынша әртүрлі етіп безендіруге болады. Үстіне жемістер қойсаңыздар да әдемі көрінеді. Осымен капкейктер дайын. Видео пайдалы болса арнама тіркеліңіз.